Қандай оқу орнын таңдай алмай жүрген болсаңыз, назарларыңызды бізге аударыңыздар. Дәл мен тұрған жер – бұл мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқыту бөлімінің алаңы. Бұл алаңда мектепке дейінгі психология, мектепке дейінгі педагогика және де алғашқы педагог, мектепке дейінгі тәрбиенің іргесін қалаушы Назиба Сегізбайқызы Құлжанова атындағы педагогикалық практикалық алаң. 209 кабинет – Назипа Құлжанова атындағы тәжірибелік алаң. Тәжірибелік алаң заман талабына қарай жабдықталып, болашақ тәрбиешілер үшін барлық жағдай жасалған. Практикалық алаңда студенттер Назипа Құлжанованың мұраларын зерделеп, ғылыми жұмыстармен айналысып, бүгінгі жаңа технологиялармен ұштастырып жұмыс жасауда. Интерактивті құмсалғыш балалардың қол саусақ моторикасын дамытуға арналған. Құм терапиясы бейнелік, сөздік, логикалық ойлауды дамытады. Интерактивті алаң – сандық және проекциялық технологиялардың жиынтығы. Робототехника баланың логикалық даму мүмкіншілігін арттырады. Смарт стол арқылы мектеп жасына дейінгі балалардың ынтасын арттырамыз. Түрлі дидактикалық ойындар жиынтығы ұйымдастырылған оқу қызметінің сапалы өтуіне жағдай жасауда. Құрметті талапкер, сіз өзіңіздің алған теориялық біліміңізді дәл осы жерде тәжірибемен ұштастырып, болашақта өз қызметіңізде пайдаланатын боласыз. Мектеп жасына дейінгі балалар психологиясы пәні болашақ мамандарды бала сезімінің ерекшеліктері мен сезім дамуының негізгі бағыттарымен, тілді меңгеру, сөзді ұғыну, сенсорлық даму, кеңістік пен уақытты бағдарлау, қабылдау, ойлау, зейін, ес, қиялды дамыту сияқты білімімен қаруландырып, болашақ тәрбиеші ұстаздарды баламен жұмыс істеуге даярлайды. Мектепке дейінгі педагогика тәрбиеші мамандығын қалыптастыру тарихымен қатар, оқу-тәрбие процесін ұйымдастыру педагогикалық тұрғыдан мәселелерін қарастырады. Мектепке дейінгі тәрбие мен оқытудың мазмұны әртүрлі іс-әрекеттерді ұйымдастыру арқылы кіріктіру жолдарымен іске асырылады. Таным, шығармашылық, қатынас, денсаулық, әлеуметтік, бес білім саласына негізделген. Тәрбиеші болам десеңіз, біз тәжірибесімен бөлісіп, үнемі әдістемелік кеңес беруге дайынбыз. Құрметті жас талапкер, егер сіз креативті, сыни ойлайтын, коммуникативті болсаңыз және командада жұмыс жасай алсаңыз, бізді таңдаңыз.